қарағанды облысында ленин атындағы шақтада қаза тапқан кеншілер ісі бойынша сот үкімі шықты төрт басшы қамылғалынды. олар өндіріс кезінде екі немесе одан да көп адамның абайсызда өліміне әкеп соқтырған қауіпсіздік ережелерін бұзды деп айыпталды естеріңізге сала кетсек 2022 жүрдің қарашайында жылдың қараша ленин шахтасында апат болып салдарынан 5 азамат қаза тапқан еді 4 жұмысшы жарақат алды Сол шешімі бойынша айыпталушылар 4 жылдан 5 жылға дейін бас қостандығынан айырылды қауіпсіздік техникасы учаскесінің басшысына 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын және 3 жыл мерзім ішінде тау кен өндірісі саласында лауазымды қызмет атқару құқығынан айырылсын жазаны қауіпсіздігі төмен қылмыстық атқару жүйесінің мекемесінде өтейді